Дұғамен байлаған қыз, қазақша мистика. Көрші келінші құмалақ ашатын, адам емдейді, бал ашады. Кейде дұғамен байлап та тастайды деп естейтінбіз. Үйінен кісі арылған емес. Ол үйге әсіресе еркен қызғарқын көп келетін. Көбінің сұрайтыны тұрмысқа қашан шығамыз. Күнтөбеден ауғаннан бастап есікті тоздырып апай деп қиылып тұрғандары. 40-тан асқан көршіміз де ауру сырқаулардан гөрі қыздардың жиі келгенін ұнататын. Сондай мақсатпен келіп жүрген қыздардың бірін сыртынан танимын. Майра сол кездері мектепті жаңа бітіріп, жасы 18-ге келіп қалған қыз еді. Жүретін жігіті де бар тұғын. Әскерге кеткен жігітін не жағдайда екен деп көршімізге құрбыларымен бірге келіп тұратын. Содан не керек? Сол күннен бастап әлгі қыз көршінің үйінен шықпайтын болды. Күнде болмаса да аптасына 3-4 рет бас көрсетіп кетеді. Бір айтатыны, жас қыздың бұрынғыдай жадырап жүргенін көрмейтін болдық. Жүзі солғын, ілбіп басып, ала жаздай құдайы көршіміздің көлеңкесін тоздырып жүргені. Бір күні Майра тұрмысқа шығады екен деген әңгіме шықты. Балалығымыз ба, тойға барамыз деп біз қатты қуанып қалдық. Оның жігітінің үйі дәл біздің үйдің желкесінде. Тойға неге шақырмасын? Сөйтсек, Майра әскерде жүрген жігітін күте алмапты. Көршінің үйіне келіп жүрген жасы өзінен 2 есе де үлкен. Бұрын 2 рет үйленген кісіге тұрмысқа шықпақшы. Ол кісі сол емшінің емделушілерінің бірі болатын. Бір қолын аңға шыққанда атып алған. Содан ба әлде өзінің мінезіме түсі суық адам еді. Майра дәл сол кісімен үйленеді деген кезде біз ол үйінен кетпейінше сенбеп едік. 1.5 жылдай уақыт өткен соң екеуі ақырында ажырасып тынды. Ажырасқаннан кейін бұрынғы қалпына қайта түсті. Жайраңдап жүретін болды. Үлкендер жағы болса дұғалап тастаған дейді. Қыздың көңілсіз жүргені де сондықтан екен. Ажырасқан соң дұғаның күші қайтқанға ұқсайды. Бұдан кейін де ол бала есімді қыздың дәл осындай жолмен тұрмысқа шыққанын естідік. Достар, бұл оқиғадан мынадай қорытынды шығаруға болады. Дұға жасап түбі бақытты болып кете алмайсың. Дұға бәрібір күндердің күнінде өз күшін толықтай жояды. Ал оны жасаған, сондай ақ жасатқан адам тозақтық болып табылады. Бұл өмірде де, ана өмірде де өмірінің тас талқан шығады. Сондықтан да 5 күндік қысқа өмірде ешкімнің ала жібін аттамай дұға деген нәрседен аулақ болайық. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.